Сақал сүннет. Сақалға атаң қазақ тиіспеген. Сақал сөздің көркі, мақал, еркектің көркі сақал дейді. Бір күні бір жігіт досына кепті. Досы сақалды жігіт екен. Келсе, ана сақалды жігіт бала бағып отыр екен. Бала жылап жатыр. Ой, қатын қайда? Қатын базарға кеткен. Ой, сенің мынау сақалына балаң да шошиды, әкелші бері баланы депті. Жаңа сақалды әкесінен баланы алып бүйтіп жуатса, бала тоқтап қапты. Көрдің бе, сақалынан қорқады депті. Бала көзін ашып ананы қарады, жоқ ей деп айтады, сені мамам деп қалды сақалың жоқ болғаннан кейін депті. Сондықтан сақал қойсаң атаңа ұқсайсың, сақал қоймасаң апаңа ұқсайсың деген. Сол үшін сақал сүннет.